Армысыздар, эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қарағандыда егеу құйрықтар қаптап кетті. Әлеуметтік желіде қала тұрғындары наразылық танытып түсірген бейне жазбалар да көптеп кездеседі. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Майра Айсина облысымыздағы жұмыс сапары барысында халыққа қызмет көрсету орталығының қызметімен таныс болды. Мекеменің мамандарымен пікір алмасқан мәжілісмен халықтың мұң-мұқтажын тыңдады. Жыл сайын 7 сәуір күні елімізде Тәжік-Ауған шекарасында оқ қашқан 17 сарбаз еске алады. 1995 жылы бітімгершілік мақсаттағы Қазақстан ішкі әскерінің құрама ротасы Тәжікстанның Пшихавар шатқалында маджахеттер тарапынан шабуылға ұшыраған болатын. Қарағандыда егеу құйрықтар қаптап кетті. Әлеуметтік желіде қала тұрғындары наразылық танытып түсірген бейне жазбалар да көптеп кездеседі. Халықтың айтуынша, егеу құйрықтар әсіресе қоқыс жәшіктерінің қасында өрбіп жүр. Қазыбек би атындағы аудан әкімдігі Горкомтранс компаниясына қоқыстарды дер кезінде тасымағаны үшін бірнеше ескертіп айыппұл да салған. Алайда ол ескертулердің нәтижесі шамалы болып тұр. Ялы телефонға түсірілген кадрда егеу құйрықтар контейнерлердің арасында емін-еркін жүгіріп жүр. Қарағандылықтар бұл бейнебаянды бірінен бірі бөліскен. Егеу құйрықтар қоқыс тастайтын орындарды әбден иеленіп алған. Көбіне олар үлкен сауда нысандары мен азық-түлік дүкендері бар жерде жүреді екен. Егеу құйрықтар шашып тастайды. Олар дүкеннен шығарып тастаған түрлі азық-түлік қалдықтарын жейді. Мынау қар ериді. Олар сумен бірге ағып үйлерге барады. Содан кейін барлық үйлерді шыққандармен алысуға тура келеді. Қазыбек би атындағы аудан әкімдігі Горкомтранс мекемесіне үйіндіні уақытында тасымаған үшін бірнеше рет ескертіп айыппұлды салған. Алайда бұл жолы Ақжол супермаркетінің шығарған қалдық заттар көп күн бойы жатып қалған. Ал кәсіпкерлер Горкомтранспен келісімге отырмаған. Енді сауда орталығы жақын арада келісім шартқа отыруы тиіс. Сондай-ақ қоқыс тасымалдаушы компания белгіленген орындағы егеу құйрықтарды улау жұмыстарын жүргізетін болды. Поступающие обращения жалоб от населения по крысам. Бізге келіп түскен арыздар бойынша контейнерлердің айналасын заласыздандырамыз. Біз оны маусымдық кезеңге байланысты жүргіземіз. Қазір дайындық жұмыстарын бастадық. Ержанов көшесі 36-52 сияқты үйлерден өтініш түсіп жатыр. Заласыздандыру жұмыстарына өзге үй жануарлары уланып қалмас үшін тек бізге келіп түскен өтініштер бойынша ғана жұмыс жасаймыз. Сонымен қатар, жертөлелердегі егеу құйрықтарды жоюға Санлав компаниясына қаржы бөлінген. Ол туралы өңірлік коммуникациялық орталықта өткен брифингте Қазыбек би атындағы аудан әкімі айтып берді. 5670 теңге заласыздандыруға бөлінді. Онда иесіз үйлердің іші ауласы тазартылады. Сондай қоқыс контейнерлерінің ауласына да заласыздандыру жұмыстары атқарылады. Ауладағы шаршы метрді тазартып, залалсыздандыру үшін 340 мың теңге белгіленген. Бүгінгі таңда 446 нысанда тиісті жұмыстар жүргізілді. Көктемгі мезгілдің соңына дейін жертөлелер мен 150-ден астам иесіз үйлерде залалсыздандыру шаралары атқарылады. Бұл препарат драмаделон деп аталады. Бұл жай ғана уланған топырақ. 0,25% у. 2 күнге дейін әсер етеді. Халық шулаған соң жауапты мекемелер залалсыздандыру жұмыстарын жүргізуде. Енді қала ішіндегі тазалық жұмыстары тұрғындардың өтінішімен және белгіленген аумақтарда атқарылмақ. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасы парламент мәжілісінің депутаты Майра Айсина облысымыздағы жұмыс сапары барысында халыққа қызмет көрсету орталығының қызметімен таныс болды. Мекеменің мамандарымен пікір алмасқан мәжілісмен халықтың мұң-мұқтажын тыңдады. Сондай-ақ елбасының бес әлеуметтік бастамасына тоқталған халық қалаулысы цифрлық Қазақстан жобасы әр өңірдің дамуына жаңаша серпіліс беретіндігін атап өтті. Сидя дома по телефону, на компьютере, не надо ходить, ни очереди, не создавать времени, тратить. Для себя, девчонкам вам на себя надо больше же внимания обращать. Осылайша парламент мәжілісінің депутаты Майра Айсина орталыққа келген әр азамат пен тілдесіп, мазалап жүрген сұрақтың шешімін табуға көмектесті. Бүгінде цифрландыру бағдарламасы аясында халықтың өздігінен қызмет алуына жағдай жасалған. Осы тұрғыда да ұзын-сонар кезекте тұрмай-ақ үйде немесе жұмыста отырып, онлайн қызметті пайдалануға болатын тағы бір ескертті. Сондай-ақ цифрлық технологиялар енгізіліп жатқан ғасырда азаматтарды порталға барлық мемлекеттік қызметтерді электронды форматта ұсыну
керектігін түсіндірді. Елді мекендерді 10 күн бойы аралаған халық қалаулысы Қарағанды қаласын қай жақтан қарасанда жұмыс деңгейі жоғары екенін атап өтті. Енді облыстарда болып жұмыс соларға қарағанда, қарағандылықтар кішкене білімділігі, біліктілігі жоғарғы сияқылды. Және талапты, алға қойған талапты өте биік сияқылды. Сол себепте қарағандылықтардың келешегі өте зор деп ойлаймын. Осыған бәріміз атсалысуымыз керек. Үкімет бар ғой, үкімет бірдеңе шешет деп. Біз сондай сілтеуді қоюымыз керек. Қазір әр адамның білімі де керек, біліктілігі де керек, мәдениеттілігі де керек. Соның бәрін мынау екі білегімізді тұрып тастап, намысымызды ортаға салып жұмыс істемесек, еліміз әрі қарай дамымайды. Ол бір адамнан қолынан келмейді. Ол бүкіл біздің 18 миллион біз бе, 18 миллион осыған атсалысуымыз керек. Сөйтіп елді мекендерді аралап, елбасының бес әлеуметтік бастамасының кеңінен түсіндірген мәжіліс депутатының бүгінгі халыққа қызмет көрсету орталығына келген соңғы сапары болды. Баспананың қолжетімді болуы, жастарға жатақхананың салынуы, жұмыскерлер жалақысын өсуі, кәсіп ашқысы келетіндерге қаржылай көмектің берілуі, бұның барлығы әлеуметтің әлеуетін арттыратын игі жобалар, деді халық қалаулысы. Әсіресе Сарыарқа магистральды газ құбырын салынуын арқа жұрты зор қуанышпен қабылдады. Біреу қорқат, соны қалай аламана микрокредитті аламын да, сосын ол несиені не істейім, қалай қайтарам дегендей, соның жолын көрсетуге тырысамыз, айтамыз. Бес бастаманың ең маңызды нәрсесі ол халықтың жағдайын жақсарту. Қалай да болса, мынау налог дайлатын болсаңыздар, оны білесіздер, оны 10%-дан 1%-ға түсіріп атыр, оны 2 миллион 126 адам пайдаланады. Естеріңізге сала кетсек, 2 сәуір күні Кеншілер қаласына Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісі пен сенат депутаттары келген болатын. Бірнеше күн бойы елордалық қонақтар студенттермен, сот қызметкерлермен, еңбек ұжымдарымен және ауыл тұрғындарымен кездесіп үлгерді. Жұмыс сапары бес әлеуметтік бастаманы түсіндіруге арналған. Айжарқын Сейсен, Аманқожанов, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Нұр Отан партиясының облыстық филиалында кәсіпкерлер палатасының өкілдері, даму институттары мен салалық қауымдастықтың мамандары дөңгелек үстел барысында жиналды. Жиында ағымдағы жылы аймағымыз бойынша шағын және ірі кәсіпкерді дамытуға арналған іс-шаралар жоспарына қол қойылды. Келелі кеңеске Қарағанды облысы әкімінің орынбасары Алмас Айдаров та қатысты. Жиынның мақсаты шағын және ірі кәсіптерді жүргізуде туындайтын мәселелерді шешуде көрсетілетін мемлекеттік қолдау шараларын түсіндіру және проблемалық мәселелерді талқылау болып табылады. Өз кезегінде облыс әкімінің орынбасары Алмас Айдаров ерекше назар аударуды қажет ететін нысандарды атап өтті. Алмас Айдаровтың айтуынша, ArcelorMittal Теміртау және Қазақмыс сияқты ірі кәсіпорындар жыл сайын басқа елдерден тауарлар мен жабдықтарды сатып алуға миллиардтап қаражат жұмсайтын көрінеді. Сол себепті бұл ақшаны сыртқа шашпай-ақ өз елімізде сақтап қалудың тиімді жолдарын қарастырса деген ұсыныс білдірді. Жыл сайын ArcelorMittal Теміртау және Қазақмыс компаниялары сырт елдерден керекті құрал жабдықтар миллиардтан аса қаражатқа сатып алады. Бұл әрине біріншіден шығын болып келеді. Неге өзімізде жасауға мүмкін жабдықтарды шығарып, соларды тұтынбасқа, олар тұтынуға бас тартып отырған жоқ, тек сапа жағынан кепіл болса дейді. Осындай жағдайларды ескере отырып, аталған мәселені шешу жолын іздеуге болады. Алайда облыс әкімінің орынбасары ArcelorMittal Теміртау мен Қазақмыс компаниялары қажетті жабдықтары өзіміздің өндірушілерден алуға дайын екендіктерін атап өтті. Тек тауардың сапасына кепіл берсе болғаны. Скажу честно, ни Арселор, ни Казахмыс не противится абсолютно. ArcelorMittal Теміртау және Қазақмыс бұл ұсынысымызды қолдап отыр. Бағасы төмен, өнімді төмен бағамен тұтынған олар үшін де пайдалы. Шараға облыстық кәсіпкерлер палатасының өкілдері, даму институттары мен Нұр Отан партиясының өкілдері және 150-ден астам кәсіпкер қатысты. Олардың ішінде Қазақстандағы нөмір бірінші автокөліктерді қайта өңдеу кәсіпорнының басқарушы директоры Әзімжан Оспан да бар. Бұл кәсіпорын еліміздегі ескі көліктерді қайта өңдеу өнеркәсібіндегі ірі жобалардың бірі болып табылады. Зауытта жыл сайын 50 мыңға жуық темір тұлпар қайта өңделіп, іске жаратылады. Господдержка, в частности, исполнительных органов. Мемлекет тарапынан бұл бизнесті дамытуға үлкен қолдау көрсетілді. Құрылыс жұмыстары басталмай тұрып, жер берілді. Бұдан бөлек керекті құжаттарды рәсімдеуде мемлекет тарапынан қолдау тапқан кәсіпкердің бірі болды. Отандық тауар өндірушілер арасындағы ынтымақтастық байланыстарын орнатуға арналған дөңгелек үстел 2018 жылы Қарағанды облысы бойынша жоспарға қол қоюмен аяқталды. Айжан Ералқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы.
жаңалықтар демеушісі Атлант медицина орталығы, Санкт-Петербург. Алғашқы рет Қарағандыда дәрігер Бочиновский 15 сәуірден бастап жеке қабылдау өткізеді. Бас ауру, бас сақинасы, құлақтың шулау, хондроз, сколиоз себебін алады. Бірегей швейцарлық әдіс қолданылады. Асығыңыз, жазба шектеулі, телефон 365-30. Өзіне және өз балаларына дәрісіз және отасыз өмірге рұқсат етіңіз. Тура қазір телефон соғыңыз 365-30. Ертеде Қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың үш ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Қарағанды қаласындағы нөмірі бірінші білім инновация лицейіне қабылдау басталды. 6 сыныптық жалпы білімі бар оқушылар аймағымыздағы үздік білім ордаларының бірі саналатын лицейде 7-ші сыныптан бастап оқу үшін конкурстық негізде іріктеуден өтеді. Үміткерлер сәуір айының 3-нен бастап 28-ге дейін конкурсқа қатысуға өтініштер бере алады. Емтиханға қатысушылар 4 пән бойынша өз қабілеттерін сынамақ. Қарағанды қаласының тумасы Төлеген Жанасыл өзінің анасымен бірге білім инновация мектебіне түсуге өтініш білдіруге келіпті. Өзінің қарым қабілетіне сенімді оқушы дегенмен де емтихан алдында үрей бар дейді. Себебі аталмыш оқу ордасына өткен жылғы көрсеткіш бойынша орташа есеппен бір орынға 16 үміткерден келетін көрінеді. Бірақ Жанасыл бар күшін оқуға салып, ата-әжемнің үмітін ақтауға тырысамын дейді. Шын айтайын, кішкене қорқып тұрмын. Не, өтпей қаламын ба деп. Бірақ тұрысу керекпін. Дайындалып жүрім, өзімнің осы мектепке түсіме барымды салам. Және де кішкентай кезімде мен ата әжеме серт берген тінін. Мен сізді, мен жақсы оқып, өскенде сіздерді асыраймын деп. Енді мен сол сертімді орындау үшін осы мектепке түскен тін. Білім инновациялық лицейіне қабылдау екі кезеңнен тұрады. Алғашқы іріктеу кезеңнен сүрінбей жоғары бал жинаған үміткерлер екінші кезеңге жолдама алады. Екінші кезеңде математика, қазақ тілі, Қазақстан тарихы бойынша білім бағдарламасына сай тест түрінде сұрақтар беріледі. Ал басты назарда оқушылардың логикалық ойлау қабілеттері тексерілмек. Қарағанды қаласындағы номер 1-ші білім инновациялық лицейінің өзін-өзі басқару ұйымының президенті Әбдікеш Әлихан болашақ үміткерлерге өз-өзіне деген сенімділікті жоғалтпауға кеңес береді. Биылғы түсіп жатқан абитуриенттер қазіргі кезде білім негізінен ең алғашымен білім ғой. Білімдерін нығайтып, көп жан-жақты болсын деп тілеймін. Жан-жақты ашылып, және өздерін бір білімдерін шыңдап келсе, лицейге түсуге мүмкіндіктер жоғары болады деп ойлаймын. Жалпы лицей бұған дейін қазақ-түрік лицей деп аталып келген. Оқу ордасы осы күнге дейін 700-ден аса түлекті түлетіп, оқушылар үздік оқу орындарында студенттер атанып, білім алуда. Бүгінде аталмыш мектептің 150-ден астам түлегі болашақ бағдарламасы бойынша білім алып жатыр. Сонымен қатар түрлі олимпиадалар мен ғылыми жарыстардың жүлдегерлері де осы білім ордасынан тәрбие алған. Ал бұл мектептің оқушысы атанам деушілер конкурсқа қатысуға үміт білдіріп, 27 сәуір қала аудандарда, ал 29 сәуір Қарағанды қаласында өтетін емтиханға қатысып, бағын сынап көрсе болады. Айжан Ералғыз, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда мамандықтар әлемін ашамыз атты облыстық мектеп оқушыларының форумы өтті. Оған облысымыздың әр ауданынан жиналған 150-ге жуық жасөспірім қатысты. Аталмыш шарана рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Сарықадарын аймақтық ғылыми практикалық орталығы Қарағанды облысының білім басқармасымен бірлесе ұйымдастырып отыр. Форум жоғарғы сынып оқушыларының қоғамға қажетті мамандықтарды таңдау кезінде кәсіби тұрғыда өзін танып білуге көмектеседі.
Шараға әр облыстан 9-11 сынып оқушылары қатысуда. Олардың әр қайсысы аудандық сынақтан сүрінбей өткендер. Сол себептен де форумға ең үздік оқушылар жиналды деуге болады. Мұндағы басты мақсат балаларға болашақ мамандығын таңдауда жол көрсетіп, бағыт-бағдар беру. Байқау 4 кезеңнен тұрады. Оған қала мен аудан мектептерінен жиналған 150-ге жуық білімгерлер бақ сынауда. Солардың бірі білім инновация лицей интернатының 9 сынып оқушысы Дидар Ситқазиева. Алтын белгі үміткері мамандықты таңдау уақыты номинациясы бойынша қатысып отыр. Дидар болашақта хирург дәргері болғысы келеді. Бұл мамандықтың қырсырын әлі де теренірек білу үшін көп ізденіс үстіндемін, дейді оқушы. Дәрігер болғым келеді, яғни хирургия саласында дәрігер боламын деген үміттемін. Қазіргі таңда биология тұрғысын, яғни тереңірек оқып, өзіміздің олимпиада деген демекші. Одан кейін ағылшын тілден шетелге түсу үшін, яғни әр жақтан, әр түрлі саладан өзіме жаныма жақын мамандықтың әлі іздеу үстіндемін, былай айтқан кезде. Бірақ осы мамандық таңдайын деген үміттемін. Қазіргі таңдағы сұранысы қандай, оның да орташа айлық көлеміне дейін де айтып кетемін. Сонымен қатар бұл жердегі, бұл жерде менің мақсатым, яғни Қазақстанның жастарын елімізді дамыту үшін, үлес қосу үшін, көркею үшін өзінің сүйген мамандығын таңдау керек. Сондықтан да өзім, яғни бұл мақсатым жастарға, яғни жас өскелең ұрпаққа дұрыс жол көрсету деп ойлаймын. Байқауға төрелік еткендер білім басқармасы, Жас Отан жастар қанатының өкілдері мен жоғары оқу орнының мамандары. Ұсынылған жұмыстарды қазылар алқасы бірнеше критерийлер бойынша бағалайды. Яғни берілген тақырыпқа сәйкес келуі және жұмыс жасау тереңділігіне басты назар аударылмақ. Педагогика ғылымдарының докторы Салтанат Қуатқызын айтуынша, аталмыш форум оқушылардың рухани жетілдіру жағынан және мамандықтың дұрыс таңдай білуіне тигізер маңызы өте зор. Себебі көп жастар қазіргі уақытта оңай ақша тауып, тез танымал болғысы келеді, сөзінше. Қазір кезде білесіздер, 21-ші ғасыр жаһандану кезеңінде көптеген мамандықтар сұранысқа ие болмай шығып қалып жатыр. Кейбір мамандықтарды роботтарды атқару мүмкін деген қорқыныштар жоқ емес. Сондықтан қазір таңда балаларды осы 21-ші ғасырда қажетті мамандықтарға баулып, сол мамандықтарды дұрыс таңдауға біз тәрбиелеуіміз керек. Қазіргі жастардың мақсаты бірден көп ақша табу және танымал болу. Байқаудың мақсаты алдағы уақытта экономика мен еңбек нарығына қажет және талап етілетін кәсіпті таңдауда оқушыларға бағыт-бағдар беру, сондай-ақ жас буынның шығармашылық ізденісін арттыру болып табылады. Сайыстан сүрінбей өткен 9 қатысушы Петропавловск қаласына өтетін республикалық кезеңге жолдама алатын болады. Арқа жерінде алғаш ұйымдастырылған форум алдағы уақытта дәстүрге айналмақ. Айжарқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл сайын 7-ші сәуір күні елімізде Тәжік-ауған шекарасында оққа ұшқан 17 сарбазды еске алады. 1995 жылы бітімгершілік мақсатта Қазақстан ішкі әскерінің құрама ротасы Тәжікстанның Пшихавар шатқалында маджахеттер тарапынан шабуылға ұшыраған еді. Қақтығыста 17 қазақстандық әскери қызметші мерт болды. Майданда қаза тапқан жауынгерлердің бірі жерлесіміз Еркебұлан Мақажанов болатын. Ерлердің есімін қарағандылықтар да ұмытпайды. Против ущелья Шихров. И здесь третий раз засада тех группировок. То есть имеется в виду оппозиция. Личный состав в целом действует умело, четко, хотя имея много потерь. 1993-1995 жылдары Тәжік ауған аумағында 500 адамдық құрама атқыштар батальоны құрылған. Құрамында ішкі әскерлер де бар. Қазақ елінің әскери құрамасы сыртқы аймақта алғаш рет бітімгершілік әскери шараларын жүргізді. Осы кезде қазақ жасағы Памир бағытындағы есірткі тасымал жүретін ең қауіпті аймақты күзетті. Бұрын транзитті бағыттарда еркін жүрген моджахеттер өздеріне тосқауыл болып тұрған қазақ әскеріне тұтқиылдан шабуыл жасайды. Майдан барысында 17 сарбаз қаза тауып, 30 жауынгеріміз жараланған. Ардагерлердің пікірінше, бүгінде Тәжік ауған соғысын ауған соғысына теңестіру ұсыныстары жасалғанымен әлі күнге ешқандай нәтиже байқалмайды. Бізде неге осы ауған соғысы ардагерлеріне қоспайды? Біз неге ондай жаңаға сондай солар құсап жаңаға үкімет тарапынан алмаймыз? Көмек алмаймыз.
Еркеулан Набиылы 1975 жылы Жаңарқа ауданы Жеңіс ауылында дүниеге келген. Ол Ахмадия Ақсақал мен Шәрбан Уәженің қолында өсті. Әскери борышын Шымкент қаласында орналасқан 6506 әскери бөлімінде атқарды. Еркеулан Мақажан 1995 жылдың көктемінде Тәжік-Ауған шекарасын аттанған. Ол әскери міндетін өтей жүріп, Тәжік-Ауған шекарасында 17 сарбазбен бірге ерлікпен қайтыс болды. Қазіргі таңда Еркеуланның анасы отбасына ешқандай көмек беріліп жатқан жоқ дейді. Мақажан Бешкебұланның әкесі шешесі болып қана қалдық. Басында ешкім керек таған жоқ, неған жоқ. Енді кейінгі ішкі істер несі барып, ұланының жеті военшасының нелері барып, көтеріп, ескерткіштерін қойып, көше беріп, осы жақ кішкене қозғалып атыр. Ал әйтпесе, үкімет жағына ешқандай көмек болған емес болған. Бір екі мың, үш мың теңге пособие сияқты басында төледі. Одан кейін алты балаға маткерейне деген бір заң шықты да, 2011-де қойдым. Содан бастап резканы ақшаны алып тастады. 23 жыл бұрын Тәжік-Ауған шекарасында құрбан болған сарбаздарды Ұлттық Ұлан орталық өңірлік қолбасшылығы жылда еске алып отырады. Олардың ерлігі болашақ жастарға үлгі болып қалмақ. Өмірлерін аямай алдарында қойылған мақсатын орындап, біздің ұлттық әскер қатарында мәңгілік есінде қалған біздің сарбаздарымыз. Келе жатқан, өсіп келе жатқан ұрпақтар үшін бұл өте күрделі үлгі деп айтуға болады. Ер есімін туған жұрты ешқашан ұмытпақ емес. Бірінші Қарағанды телеарнасында ертең сенбі күні шығатын шаһар ток-шоуы Тәжік-Ауған шекарасында қанды оқиғаға арналады. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақ тағайын апта соңы қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан тамашалай аласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүріңізші.